Санаттылар инклюзивті театры 3-ші маусымын ашты. Салтанатты іс-шара Елордалық жастар театрының сахнасында өтті. Өнер ұжымы көрермендерге отандық драматург және жазушы Қанат Жүнісовтың «Күле аласыз ба» комедиясын ұсынды. Спектакльдің қоюшы режиссері Нұрфат Вахитов. Драма қойсақ, оның алдында мелодрама, композиционный бағытта қойсақ, биыл нағыз комедияны бағындыра алдық ба деген ойдамызды өзіміз. Комедия ойыны театрда өте қиын. Оны күлдірте отырып, жан-жараны ояту, айту, соны білдіре білу өте қиын. Комедия жанрына барған ерекшелік болып тұр. «Күле аласыз ба» бұл ерекше қажеттіліктері бар адамдардың өмірі туралы спектакль. Олар күн сайын түрлі қиындықтармен бетпе-бет келеді, бірақ соған қарамастан мойымайды. Ештеңеге қарамай алға ұмтылуға әзіл де көмектеседі. Өткен жылдың аяғында шақырды, мен қойылымдарына келдім, содан кейін өтініш жасады. Бізге комедия жанрында бір шығарма керек еді деп. Енді дәл сол кезде мен не жазатынымды білген жоқпын. Әрине, бұл енді мен үшін бір күтпеген тосын өтініш болды. Орталық Азиядағы жалғыз инклюзивті театр жаңа маусымда көрермендерді жарқын премьералармен қуантуға уәде береді. Бұл ерекше қажеттіліктері бар адамдарға өз әлеуетін іске асырып, шығармашылық жолға қадам басуға мүмкіндік береді. Лондон симфониялық оркестрі Йозеф Гайденнің 26-шы симфониясын орындады. Ансамбль дирижер Барбара Ханниганның басқаруымен өнер көрсетті. Бір қызығы, Ханниган ең алдымен тамаша опера әншісі ретінде кеңінен танымал. Сопрано Канадада дүниеге келген және оның қоржынында 100-ге жуық әлемдік премьера бар. Оған жетекші композиторлары ән жазады. Ол филиграндық вокалдық техникамен, теңдесі жоқ артистизмді көрсете отырып, эмоционалды концерттермен көрермендерді таңғалдырып келеді. Ханниган өзінің батылдығымен, ым-ишараның еркіндігімен, қуатты шығармашылық энергиясымен көрермендерді баурап алады. Қазан аралығында Қорқыт этноансамблінің гастрольдік сапары өтеді. Өнер ұжымы Малайзия астанасы Куала-Лумпурда өтетін Living Arts Cultural фестивальге қатысады. Сондай-ақ қазақстандық өнерпаздар Катар астанасына да бармақ. Ансамбль Қазақстан Республикасы күніне арналған концертте өнер көрсетеді. Жақында артистер Испанияда сәтті өнер көрсеткен болатын. Испания еліне фестивальға барып келдік. Наз би ұжымымен. Біз үшін ол өте қуанышты жағдай, себебі қазақ өнерін, дәстүрін, би өнерін, жалпы күй әндерін халыққа паш еттік. Испанияның елі өте керемет қарсады, жақсы жетістіктерге қолымызды жеткіздік деп айтуға болады. Ұжымның бірегейлігі ондағы әрбір артист бір емес бірнеше аспапты меңгеруінде. Соның арқасында Қорқыт халық музыкасын кез келген құрамда орындай алады. Арайлым Рахым қызымен де халық әндерін осы ансамбльдің сүйеуімен, Қорқыт этно ансамбльдің сүйемелдеуімен халық әндерін апара жатырмыз. Және де өзіміздің Шолпан Қорғанбек апайымыздың авторлық шығармаларымен халық күйшілері, композиторларының күйлерін дәріптеуге бара жатырмыз. Қорқыт ансамблі қазақтың халық музыкалық өнерін шетелдерде жиі дәріптейді. 2020 жылы ұжым тәуелсіз Қазақстанның тарихында ең ұзақ концерт беріп, Гиннестің рекордтар кітабының отандық баламасына енді. Ол кезде этноансамбль 75 композицияны үздіксіз орындаған. Ал қазір біз сіздерге жақын күндер өтетін іс-шаралар туралы айтып береміз. 18 қазан күні Бекежанов атындағы Қызылорда драма театрында «Love is» комедиясы сахналанады. 18 қазан күні Аймауытов атындағы театрда «Ұрылар» қойылымын жіберіп алмаңыздар. 18 қазан күні Баласағұн мәдениет сарайының артистері «Менің Қазақстаным» концертін ұсынады.